бүгінде Қазақстанның ауыл шаруашылығының ахуалы нешек? Азық-түлік мәселесі қалай шешілуде? Жаһандық нарықтың талабы не? Аймақтағы жағдай қалай? Талдау. Трендтер. Болашақ. Отандық агроөнеркәсіп кешенінің бүгіні мен ертеңі. Еліміздегі ең соңғы агрожаңалықтар Агролайф бағдарламасында. Қазақстанның агроөнеркәсіп кешенін субсидиялаудың жаңа тетігі енгізіледі. Ауыл шаруашылығы министрлігі негізгі өзгерістер сыбайлас жемқорлық тәуекелі жоғары субсидиялаудың бағыттары мен түрлеріне қатысты болады дейді. Әрі мемлекеттен қолдау тапқан фермерлерге белгілі бір міндеттемелер енгізіледі. Бұл қандай міндеттеме? Жалпы еліміздің аграрлық саласын мемлекет қаншалықты қолдап отыр? Бүгінгі тақырып осы. Армысыздар, эфирде Агролайф бағдарламасы. Әлем елдерінде агроөнеркәсіптік кешенді мемлекеттік тұрғыдан қолдау жоғары деңгейде, әрі үнемі артып отыр. Аграрлық саладағы жеңілдетілген несие кепілге мүлік қою арқылы беріледі. Мұндай несие беруде көшбасшы саналатын Ирландияда халықтың 70% несие кооперациясына мүше. Бұл жүйе жеңілдетілген несие алуға мүмкіндік береді. Еуразиялық экономикалық қауымдастық елдерінде ауыл шаруашылық саласын қолдаудың үлгісі бірдей. Лизинг, сақтандыру, несие беру сынды мемлекеттік қолдау механизмінде аса айырмашылық жоқ. Ал Ресейдегі несие ұйымы мүшелеріне ортақ жинақ ақшаны пайдалануына заңнама рұқсат беріп отыр. Я считаю, что вот в плане развития... Заңнама рұқсат бергендіктен Ресейдегі несие одақтары өздерінің мүшелерінің жинақ ақшасын пайдалана алады. Оларда несие беретін аграрлық корпорация жоқ. Олар бір мүшенің ақшасын басқа адамды қаржыландыруға пайдаланады. Бұл қызметті реттеу сияқты қатаң шектеулер қояды. Есесіне ешкімге тәуелді емес, өздерінің қаржысы бар. Еліміздің агроөнеркәсіптік кешенін қаржыландыруда аграрлық несие корпорациясының үлесі зор. Бұл нарықтың 90% алады. Яғни республикадағы 200 мыңнан астам қожалықтың 76 мыңына несие берген. Германияның тәжірибесін басшылық қалған институт несие серіктестіктері лизингтік компания мен шағын несие ұйымын қорландыру арқылы жұмыс істейді. Қазақстанның ставкасы жаңағындай да. Ең төмен бізде шығар. Әлем болғанда әлемден айта алмаймын. Бірақ енді Россияға салыстырғанда кеше, допустим, ана семинардың өзінде де былай қарап отырсақ, Россияның өзі 9,5, 11, 12%-ға дейін несие беріледі. А біз 6-7%-бен 5%-бен беріп отырмыз. Агроөнеркәсіптік кешендегі шағын және орта бизнесті несиелеу мәселесі биыл жазда Ақтауда өткен несие серіктестіктерінің форумында талқыға түсті. Қазір елімізде 206 несие серіктестігі бар. Былтыр 110 миллиард теңге бөлініп, 6,4 мың шаруа несие алған еді. Ал биыл лизингті қосқанда жыл басынан бері 241 миллиард теңге несие берілді. Былтыр аграрлық салаға бөлінген 322,5 миллиард теңгенің 34%, ал биыл 40% несие серіктестіктер арқылы берілді. Маңғыстау облысының тумасы Бексұлтан Көмеков бала кезінен маңғаз малдың бабын тапқан. Қазір қожалықта 80 бас түйе бар. Бір кездері вақтада еңбек еткен ол ақыр әкесінің жолын қуып, ата кәсіпке ден қойыпты. Корпорациядан 6%-бен жеңілдетілген несие рәсімдеген. 17 жылда корпорациядан 3 миллион алдым, 19 жылда 4 миллион алдым. 20-да тағы 10 миллион 400 кредит алдым. Сонымен осы малды көбейтіп жатырмын. Нар өркешті дромедар түйелері өңірдің қатаң климатына бейімделген. Қазір мұнда 14 түйе күніне 3 рет сауылады. Күніне 10 литр сүт беретін түйелер бар. Әсіресе пандемия кезінде шұбатқа сұраныс артқан.
Шуваттың пайдалы, адам денсаулығына бәр жерінде де пайдасы бар ғой. Бірінші мына өкпеге пайдасы көп. Өкпе салқындаған адамдар көбіне сұраныс көп болады. Ауырған адамдар жалпы сұраныс көп шуватқа. 2017-2021 жылдар аралығында мемлекет отандық агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға 1,6 триллион теңге бөлген. Аграрлық саладағы субсидиялар, инвестициялық жоба, егіншілік және мал шаруашылығы сынды үш бағытқа беріледі. Субсидияның несие мен қарыздан айырмашылығы бұл қайтарымсыз қаржы. Шаруа бір тиынды пайыз төлемейді. Бірақ өтеусіз қаржылай көмек көрсету үшін мемлекет ең әуелі жобаның экономикалық тиімділігіне көз жеткізеді. Алайда сарапшылар бұл соманы жеткіліксіз дейді. Мемлекеттік қолдау деңгейі кемінде екі есе көп болу керек. Бір қуаныштысы, биыл инвестициялық субсидияға қомақты қаржы бөлінген 112 миллиард теңге. Ал бұл агроөнеркәсіптік кешеннің нақты секторына байланбаған. Кез келген фермер алуға құқылы. Субсидия это инструмент. Субсидия бұл мемлекеттік қолдаудың құралы. Фермер әуелі еңбек етіп, шаруашылықтың даму үшін ақшасын салады. Сосын белгілі бір алгоритм ереже бойынша тиісті құжатын тапсырып, мемлекеттен субсидия алады. Мамандардың айтуынша, аграрлық салада егіншілік пен мал шаруашылығы несиені ең көп қажет етеді. Соған сәйкес, бұған субсидия да көп бөлінеді. Солтүстік өңірдегі егінге берілетін субсидияның үлесі жалпы мемлекеттік қолдаудың жартысынан асады. Ал мал өсіргенге берілетін субсидия түлік саны мен сапасын арттыруға бағытталған. Биыл фермерлерге 309 миллиард теңге субсидия бөлінеді деген. Оның 79 миллиард теңгесі өсімдік шаруашылығына, 100 миллиард теңгесі мал шаруашылығына, 8,4 миллиард теңгесі ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеуге және 120 миллиард теңгесі қаржы құралдарына жоспарланған. Бұл жерде мал шаруашылығына басымдық берілгені байқалады. Алайда субсидияны мал шаруашылығы өнімін өндірушілерге көбірек бағыттауымыз керек. Сол кезде диқандар мал азықтық дақылдар өсіруге тырысады. Повышение именно животноводческой продукции. Келесі жылдан бастап ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер жаңа ереже бойынша субсидия алады. Бұл инвест жобаға өсімдік және мал шаруашылығына қатысты болмақ. Бұған қоса мемлекеттің қолдау механизмін кеңінен пайдаланып отырған шаруаларға белгілі бір міндеттемелер енгізіледі. Жаңа ережедегі өзгерістер сыбайлас жемқорлық тәуекелі жоғары субсидиялау бағыттары мен түрлеріне қатысты болмақ. Шаруалар үшін қарсы міндеттемелер енгізілмек. Жыл сайын өнімнің өткізу көлемін кемінде 3%-ға ұлғайту, еңбек өнімділігін арттыру және өнімді форвардтық келісім шарт бойынша тұрақтандыру қорына жеткізуді қамтамасыз ету. Ауыл шаруашылығы министрлігі биыл жазда мемлекеттік қолдау жүйесінің жаңа нұсқасы аясында 14 инвест субсидияны алып тастауды ұсынды. Бұдан 100 миллиард теңге үнемделеді екен. Үнемделген қаржының 70%-ын жылдық үстемесі 3%-мен 15 жылға дейінгі жеңілдетілген несиелеу бағдарламасына жұмсау жоспарланып отыр. Жалпы мамандар қазақстандық агроөнеркәсіп кешенге көрсетілетін көмек аз емес деп санайды. Бірақ мемлекеттік қолдау шараларының тізімін қайта қарастырған жөн. Анығы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен өзара байланыстың жаңа жолдарын іздеу керек. Ең бастысы жеңілдетілген агронесие алуда қинайтын кепілге қояр мүлік мәселесін шешу қажет. Агронесиелеуде дамыған елдердің тәжірибесін басшылыққа алу керек деп ойлаймын. Олардың кепілдікке қоятын мүліктері басқа бағамен бағаланады. Яғни ол жай жер немесе жай бір өндірістік база немесе жай бір қойма немесе бір жай бір кеңсе ғимараты есебінде қаралмайды. Бір өндірістік бірлік ретінде сол өндірістен түсетін пайда есептелінеді. Биыл еліміздің ауыл шаруашылығы саласын қолдауға 400 миллиард теңге бөлінген екен. Алайда мамандар бұл сома жеткіліксіз деп санайды. Сарапшылардың пікірінше салаға 1 триллион теңге қаржы қажет. Сол кезде ауылдық жерде тұратын 40% халықтың дені жеңілдетілген несиеге оңай қол жеткізе алады.
Шаруаның тірлігі жемісті болса, тұтынушына тұрмысы келісті болады. Дәл осы мәселе қашанда біздің хабардың өзегі. Осымен бүгін хабар тәмәм. Сіздермен бірге болған Дархан Кәрім, аграрлық саланың адымын ашар, аршын істер көбейе берсін. Аман болайық.